Баршаңызға сәлем. Бүгін көріп тұрғаныңыздай мандарин қосылған өте нәзік, ерекше жұп-жұмсақ пирог дайындадым. Видеоның соңына дейін қарап, алдымен мен каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бұл керемет пирогқа қажетті заттардың барлығын описанияға жазып қалдыратын боламын. Алдымен жұмыртқаға қантымызды қосып, жақсылап миксермен немесе блендермен араластырып, көлемін 2 еселенгенше дейін араластырып аламыз. Одан кейін алдын ала сары майды ертіп аламыз. Суығаннан кейін қолданатын боламыз. Ертілген сары майды қосамыз. Жақсылап араластыра отыра, одан кейін сүтті құятын боламыз. Тағы да жақсылап араластырып аламыз. Ұнға қопсытқышты салып дайындап қойдым. Бірге салып, шетінен салып, жақсылап араластырып, тестасын дайындап алатын боламыз. Одан кейін ванилинді қосуды ұмытып кетпеңіздер, өте ерекше дәм беретін болады. Мінекей осындай болып бізде тестасы шығады. Одан кейін мандариндерімізді ашып дайындап қойдым. 2-ге бөліп, әдемілетіп кесіп аламыз. Қараңыздар, қандай әдемі болып көрінеді. Формамызды майлап жан-жағының барлығын. Одан кейін үстіне қант себеміз. Ал енді мандариндерімізді қойып шығамыз. Дәл видеодағыдай қойып шығамыз. Шынымды айтсам, достар, бұл пирогты бірінші рет жасап тұрмын, және маған қатты ұнап қалды. Барлық жерде де отзывтарында жақсы жазылған, барлығында да жақсы шыққан, сіздерде де дәл солай шығатынына сенімдімін. Маған қатты ұнады, түрі өте әдемі, праздничный болып көрінеді. Жаңа жылға жасасаңыздар да болады. Енді қызып тұрған духовкада 180 градуста 40 минутқа пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің пирогымыз дайын болды. Формадан алып, оны тарелканы үстіне қойып, төңкеріп алатын боламыз. Абайлап алыңыздар. Дәл видеодағыдай аламыз. Енді үстіне сахарный пудра сепсеңіздер болады. Өте әдемі болып шықты деп ойлаймын. Сіздерге де ұнаса комментарийға жазып кетіңіздер. Және де рецепттерім ұнап жатса лайк басып, каналыма міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Және де достарыңызға да жіберсеңіздер болады. Достар, міндетті түрде осы пирогты жасап көріңіздер, ұнайды деген ойдамын. Ал мен сіздермен қоштасамын. Келесі рецепттерде кездескенше.